Шымкенттегі көбейген заңсыз құрылыс нысандары адам өміріне қауіп төндіре бастаған. Соңғы екі жылдың өзінде сәулеттік тапсырмасы, жобасы мен сараптамасы жоқ мыңға жуық ғимарат заңсыз тіркеліп келген екен. Олардың қатарында ірі сауда орындары мен тойханалар бар болып шыққан. Ал сәулетшілер адам көп шоғырланған ғимараттардың құлап кетпесіне ешкім кепіл бола алмайды деп отыр. Шымкентте былтырғы жыл мен бейлғы жылдың сәуір айына дейін қабылданған 1100 нысанның 600-ден астам ешқандай құжатсыз тіркеуге алыныпты. Мәселен, бас жоспарда гүлзар деп көрсетілген орында үлкен сауда үйі тұрғызылған. Дереу ретке келтіруге кіріспесе, ертең кеш болады дейді сәулетшілер. Халыққа осы жерге келіп жұмыс істеуге де, ішінде жалып бір нәрсе алуға да, қолдануға да өте қауіпті деп ойлаймын. Погодаға байланысты асфальттар болады, мысалы, қар болады, басқасы болады. Олардың да өзінің салмағы бар. Сол себептен құлап кеткен жағдайда уже өрде кәдімгідей адамның өміріне қауіп төнеді. Қауіпсіздік мәселесі ақсап тұр деген мамандар салынып кеткен ғимараттар үшін алдымен әділет органындағы тіркеуін бұзып, техникалық сараптама тағайындау қажет деп есептейді. Артынша жобасын жасап, сараптама өткізу керек екен. Бір үлкен бір жаңағыдай өтіп жатқан той бір нәрсе өтіп жатқан кезде сол үсті құлап кету қаупі бар. Ол оңай емес. Оларды қалай болса да жасау керек. Қазірінде ме, кейінінде ме, оны жасау керек. Ал талапқа сай келмегені сүрілуге тиістеді. Осындай төрт қабатты тойхана сот шешімімен бұзылды деп отыр. Ерлан Қуандық, Жұмабек Тастанұлы, Информбюро, Шымкент.